армысыздар ардактагайын тикелей эфирде акпарат сиздер менен бирге Альбина Ашым. Нур-Султанда көктайгактын кесиринен бир тәүлүктө 125 жол-көлүк окуясы тиркелди. Сонун салдарынан 3 адам зардап чеккен. Бул туралы калалык полиция департаментинин мамандары мәлимдет. Ягни ауа райынын колайсыздыгы менен жолдорда муз катуу окуя окуяларга себеп болгон. Маселен бүгүн таңгы саат 7-ден бери 30-дан астам жол апаты тиркелген. Ал кече кешкисин ауыр жүк көлүгү курулусу аяксыз калган ЛРТ баганаларынын бирине согулган. Көлүк тизгининде 36 жаштагы кала тургуну болгон. Аброй болгонда зардап чеккен. Кендер жок мамандар көлік иелері мен жаяу жүргіншілерді аса сақ болуға шақырады. Елордада 7000-нан астам доллар көлеміндегі жалған ақша тәркіленді. Қаржы мониторингі агенттігінің Нұр-Султан қаласы бойынша аумақтық департаменті жалған ақшаны сатпақ болған ер адам ұстаған. Тергеу кезінде оның бірнеше рет құмар ойындарға қатысып, жалған ақшамен бәстігіп жүргені де анықталды. Сондай-ақ, психайдың екі сыбайласы қолға түсті. Тінту кезінде олардың әрқайсының үйінен 6-7000 ақш доллары көлемінде жалған купюралар табылды. Қазір үш күдікті 2 айға қамауға алынған. Бұл іс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Солтүстік Қазақстанда жылу электр орталығындағы жөндеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Кеше онда ірі апат болып, 145 елді мекендегі 37000-нан астам абонент жарықсыз қалған еді. Тәулік бойы жұмыс істеген мамандар түнгі сағат 10-дар шамасында ғана тұтынушыларға электр энергиясын берді. Жағдай тұрақталғанымен жөндеу жұмыстары әлі де жүріп жатыр. Мамандардың айтуынша, 12 қазандықтың әзірге 7-і жұмыс істеп тұр. Для энергоснабжения региона нет никаких угроз. Өңір электр қуатынсыз қалат деген қауіп жоқ. Бүгін тұтынушылардан ешқандай шағым түспет. Барлығына жарық берілді. Қазандықтың істен шығу себептер анықталуда. Жылу электр орталығына модернизация керек. Ұзақ жылдардан бері ағымдағы жөндеу жұмыстары ғана жасалып келеді. 1000 адам бостандыққа шығады. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орайластырылған рақымшылық туралы заң жобасы мақұлданды. Құжат бойынша онша ауыр емес және ауырлығы орташа қылмыс жасағандарға жаза кешіріледі. Ал кейбір аса ауыр қылмыстар үшін жаза мерзімін қысқарту көзделген. Жалпы 2240-тай сотталушы мен пробациялық бақылауда тұрған 11300-ден аса адам амнистияға ілігеді. Биылғы ізгілік қағидатына алғаш рет әлеуметтік осал санат деген ұғым еніп отыр. Яғни ардагерлерге, кәмелетке толмағандарға, жас үлкендерге, бірінші және екінші топтағы мүгедектерге және қоғамға қауіп төндірмейтін адамдарға жеңілдік жасалған. Бірақ аса ауыр қылмыс жасағандарға рақымшылық қарастырылмаған. Олар жеткіншектерге зәбір көрсеткендер, жемқорлар, кісі өлтірушілер мен экстремистер және қылмыстық топтардың бұрынғы мүшелері. Бұл тәуелсіз ел тарихындағы 9-шы рақымшылық шарасы болмақ. Елімізде 1 миллионнан астам адам мүлік салығын төлемеген. Қарыздың жалпы сомасы 3,5 миллиард теңгеге жуық. Бұл тізімде 3 мегаполис, Нұр-Султан, Алматы және Шымкент қалалары көш бастап тұр. Жеке тұлғалардың 2020 жыл үшін мүлік салығын төлеу мерзімі 1 қазанда аяқталғаны белгілі. Мемлекеттік кіріс органдары салық міндеттемесін орындамаған азаматтарға хабарлама жіберген. Берешек қараша айының 15-іне дейін төленбесе арнайы салықтық бұйрық шығады. Төлем сот орындаушылары арқылы мәжбүрлеп өндіріледі. Мемлекеттік кірістер комитеті мұндай жағдайға жеткізбей, салықты тезірек төлеуге кеңес береді. Жалғастырамыз. Көкшетауда карантиндік шектеулерге қарамастан жұмыс деген екі дәмхана анықталды. Көңіл көтеру орындары рұқсат берілмеген уақытта қызмет көрсеткен. Бірінде тіпті келушілерге кальян ұсынылған. Заңсыз әрекет үшін әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 1-ші тармағы бойынша айыппұл салынды. Қос дәмханада карантин талаптарын бұзған үшін жауапкершілікке тартылады. Сондай-ақ Көкшетауда сот шешімімен Меруерт мейрамханасының жұмысы 1 айға тоқтатылды. Мейрамханада карантин талаптары жиі бұзылатын. Иелері ескерілді. Шектеулерді елемеген. Бірнеше рет айыппұл салынса да шектеулерді орындамай той өткізуді жалғастыра берген. Ал елордада карантин талаптары жеңілдейді. Қаланың бас санитар дәрігері жаңа қаулыға қол қойды. Нұр-Султан қаласы 26 қазанға дейін қызыл аймақтар қатарында болған еді. Эпидахуал ептеп түзелген соң шаһар қауіптің сары деңгейіне ауысты. Осыған байланысты қаулы талабы да өзгерді. Енді сары аймақтың критерийіне сәйкес кәсіпкерлік нысандарда ашық жобасының қызметі қайта жанданады. Сондай-ақ ашық жобасына қатыспайтын нысандардың да осы талапқа сәйкес жұмыс істеуіне рұқсат берілді. Алдағы уақытта елордадағы барлық нысандар мемлекеттік бас санитар дәрігер бекіткен осы қаулыға сәйкес қызметін жалғастыруы тиіс.
Қызылорда облысы жасыл аймаққа өтті. Өңірде індет жұқтырғандар едәуір азайып, эпидахуал тұрақталып келеді. Қазір ауруханаларда 180 науқас ем алуда, 20-сы жансақтау бөлімінде жатыр. Төсек-орын тапшылығы жоқ, бірқатар провизорлық стационар жабылды. Аймақта карантиндік шектеулер жеңілдетіліп, тұрғындар қалыпты өмірге қайта орала бастады. Кәсіпкерлік нысандар ашық бағдарламасымен уақыт шектеуінсіз жұмыс істеуге көшті. Облыста 370 мыңдай адам екпе алған. Бұл міндеттелген халықтың 81%. Қазіргі таңда бірінші қалалық емхана Жалағаш Қармақшы аудандары коронавирус қарсы екпені толығымен бітірді. Қазіргі таңда облысымыз бойынша 106 егу екпесі кабинеттері ашылған, яғни оның барлығы жұмыс күндері демалыссыз жұмыс істеп жатыр. Ал ел бойынша бір тәулікте 1312 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Жалпы індетке шалдыққандар саны 943105-ке жетті. Эпидахуалды бағалау матрицасы бойынша қызыл аймақта Қостанай, Павлодар, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары тұр. Сары аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстары бар. Өзге өңірлер жасыл аймақта. Оңтүстік Кореяда COVID-19-бен бірге өмір сүру стратегиясы қабылданып, карантин жеңілдетіліп жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда дәмханалар мен қоғамдық тамақтану орындарына, өзге де кәсіпорындарға қатысты коменданттық сағат режимі тоқтатылды. Бұған қоса мемлекет астанасы Сеулде бір жерге 10 адамға дейін жиналуға рұқсат беріліп отыр. Ал концерттер мен мюзиклдарға 100 адамға дейін кіре алады. Тренажерлық залдарға қатысты шектеулер де азайтылды. Оңтүстік Кореяда бүгінге дейін халықтың 75% толық вакциналанған. Ендігі мақсат шектеулерді бірте-бірте алып тастап, экономиканың қайта жандануына жол ашу. Мұнда пандемияның 4-ші толқыны шілдеде басталды. Сол тұста үкімет бір жерге жиналуға тыйым салып, әлеуметтік алшақтық ережелерін қатаңдатқан еді. Жақыннан тағы бірер жаңалық. Кабулде госпитальде болған жарылыс құрбандарының саны 25-ке жетті. 50-ден астам адам жараланған. Жарылғыш зат іске қосылған соң атыс басталған. Тәліптер шабуылшылардың 4-үйін өлтіріп, 1-үйін қолға түсірді. Әзірге қастандықты ешкім мойнына алған жоқ. Бірақ куәгерлердің сөзінше, Даиш тобының мүшелері қала орталығындағы Сардар Мохаммад Даудхан госпиталіне басып кіріп, қауіпсіздік күштерімен қақтығысқан. Тәліптер билікке келгелі Кабул әуежайы мен мешіттерде жойқын жарылыстар ұйымдастырылып, жүздеген адамды мерт қылды. Кей бақылаушылардың ойынша бұл шабуылдар Талибанның Ауғанстанда қауіпсіздікті қалпына келтіру әрекеттеріне кедергі болу үшін жасалып жатыр. АҚШ президенті Джо Байден Ресей мен Қытай басшыларын Шотландияда өтіп жатқан халықаралық экологиялық саммитке келмегені үшін сынға алды. Мәскеу мен Бейжің бұл конференцияға делегат жібергенімен Владимир Путин мен Си Цзиньпин барған жоқ. Байденнің ойынша Қытай жетекшісінің маңызды жиынға қатыспауы бұл мемлекеттің әлемдік лидерлікке талпынысымен мүлде сәйкес келмейді. Америка президенті қос держава басшыларының Глазгоға бармау шешімін үлкен қателік деп атады. Ал атмосфераның ластануы бойынша Қытай бірінші, Ресей, АҚШ, Еуропа да Қытай мен Үндістаннан кейінгі 5-ші орында тұр. Сауд Арабиясында экологиялық қала құрылысы басталды. Онда көліктер жүрмейтін болады. Жоспар бойынша бұл қалаға көше де салынбайды. Сол үшін жаңа шаһардан атмосфераға улы газ тарамайды деген үміт бар. Футуристік жобаны жүзеге асыруға мемлекеттік бюджет пен инвесторлардан 500 миллиард доллар шамасында қаржы жұмсалады. Ал құрылыс 2024 жылы аяқталады деп жоспарланған. Тағы бір айта кететін жайт, болашақта бұл қалада 1 миллиондай адам тұрады. Олардың үйлері мектептерден, қызмет көрсету орталық парктер мен ауруханалардан, дүкендерден 5 минуттық жерде орналасуы қажет. Ел жаңалықтары. Парламент Сенаты жанындағы Сенат кеңесінің мүшесі, экономика ғылымдарының докторы Икрам Адырбековтің елшінің жазбасынан атты кітабы таныстырылды. Шара бүгін елордада өтті. Туындыда автордың дипломатиялық қызметі жолында өзі куә болған түрлі шаралар мен маңызды кездесулер және хаттамадан тыс болған қызықты оқиғалар туралы баяндалған. Сондай-ақ шет мемлекеттерде түрлі сала бойынша жүргізілген озық реформалар мен тәжірибелер туралы тың зерттеулері бар. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы қарсаңында шыққан елшінің жазбасынан кітабы дипломаттар мен жастарға сондай-ақ көпшілік қауымға оқуға ұсынылады. Бұл кітапты мен оқып шықтым толық. Бұл тәуелсіздіктің 30 жылдығындағы өте маңызды кітаптардың бірі деп есептеймін. Өйткені тәуелсіздіктің 30 жылдығындағы қалыптасатын дүниелерді жинақтаған, қалай біз тәуелсіздіктің алғашқы жылдары қандай болды жағдай, оның ішіндегі мына дипломатиялық жұмыс жайындағы күрделі мәселелердің болғанын қызықты, қызғылықты және көркем әдеби тілде баяндайды.
Қазақ тайпалары Сібірде мекен деген, сондықтан Сібір татарлар емес, Сібір түркілер деп айтқан дұрыс болады. Ұлы даланың жеті қыры, Сібір ұлысы және Тайбұға Қазақстан тарихында атты ғылыми практикалық конференцияда тарихшылар осындай мәлімдеме жасады. Қазақ мемлекеттілігінің қалыптасу тарихы жайлы кітап авторы Факия Шамшиденованың сөзінше, түркі ұлыстары жөніндегі деректер 10 жылға жуық жинақталған. Ресей архивтерінен табылған жазбаларда Сібірдегі қазақ тайпалары, хандар мен олардың өмір салты туралы тың ақпарат бар. Ірі ұлыстардың бірі Тайбұға ұлысы. Олар Сібір хандығының негізін қалаған деген дерек отандық тарихшы ғалымдардың назарын аударып отыр, дейді кітап авторы. Тайбұға ұлысы деген мемлекет болды. Я, сон Сібір хандығы болды. Ол Сібір хандығының жерін алып атқан мемлекет болды. Міне, сондықтан да қазіргі мынау алып жатқан Қазақстан территориясынан да үлкен Алтын Орда дейміз ғой, мысалы, ол да қазақтың тарихы. Міне, соның бір пұшпағы болған Тайбұға ұлысының тарихы мемлекеттілікті және қазақ мемлекеттілігінің даму эволюциясын көрсететін жаңа сүбелі салмақты мемлекет болған болатын. Бүгін Елордада мектеп оқушылары арасында тек болдан республикалық жарыс басталды. Бұл спорттың жаңа түрі және елімізде енді дамып келеді. Өзара ең мықтыларды анықтау үшін Нұрсұлтан қаласына 11 команда жиналды. Қазір олар әуесқой спортшы атанғанымен келесі жылы кәсіби тек болшы ретінде ел намысын халықаралық аренада қорғайды. Тек болды осыдан 7-8 жыл бұрын Венгриядағы екі әуесқой футболшы ойлап тапқан. Бір қарағанда үстел теннисіне ұқсайды. Тек футбол добымен ойнайды. Ережесі волейбол ережесі секілді. Допты үш рет тигізіп, кейіннен қайтаруға болады. Одан артық тигізген жағдайда ұпай қарсыласқа беріледі. Допты қолмен ойнауға болмайды. Кез келген дене мүшесімен допты қайтаруға болады. Екі адам, ем болмаса бір адам ойнай берсе болады бұл ер. Халықаралық Текбол Федерациясы Қазақстанға осы ойынның 60-қа жуық арнайы үстелін тегін берген. Алғашқылардың бірі болып, тегбордты алған мектеп оқушылары біраз уақыт жаттығып, 7-11 сыныптағы ұлдар жарыста бас қосты. Ала допты ұршықша иіретін жасөспірімдер тегболдың қырсырын тез меңгеріп алыпты. Жаңадан Қазақстан келіп жатқан спорт, оның болашағы биік болады деп ойлаймын. Егер де осындай жарыстар көбейсе, адамдардың бәрі осындай жарыстарға қарап, олар да ойнағысы келеді. Бұл ойында жетістікке жету үшін жылдамдық, икемділік және стратегиялық ойлау қабілеті болу керек. Командадағы екі адамның бір-бірін үнсіз түсінуі де өте маңызды. Елімізде спорттың осы түрін дамыту үшін Тегбол Федерациясы да құрылған. Федерацияларды басқа қаларда ашып, дамытып, ойыншыларды үйретіп, рефилерді көбейтіп, осы Азияда жарыстарында оларды дайындап, Қазақстан атынан шығаруды ойланып тұрмыз. Бүгінде Тегбол әлем бойынша танымал спорт түріне айналды. Халықаралық деңгейдегі жарыстар өткізілуде. Кейбір елдер спорттың жаңа түрін мектеп бағдарламасына да енгізбек. Себебі бұл өте қызықты және қол жетімді спорт түрі. Қазір оны олимпиадалық ойындар тізіміне қосу мәселесі де қаралып жатыр. Берік Көшербай, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Хабарымыздың соңында тағы бір қызық ақпарат. Женева аукционында патшалық Ресейден 1917 жылы құпия әкетілген әшекей бұйымдар саудаға қойылды. Гауһартастармен және жақұтпен көмкерілген екі сырға мен кеудеге тағатын әшекей княгиня Мария Романоваға тиесілі. 1920 жылы ол қайтыс болғаннан кейін зергерлік бұйымдар марқұмның қызын өткен. Ал ұрпақтары 2009 жылы бұл естеліктерді Сотбис аукционында сатуға шығарған еді. Қайта сатылымға қойылған әшекейлер 500 мың долларға бағаланып отыр. Әзірге осы, келесі шығарылым 17:00-де ұлттық арна қосылып болсын.